Исе мисез яңалас реферинда адымнар вақыты жетті. Студияда Айзат Шаймарданов. Бүгінгі программада. Ябылырға бір түн қолды. Алтын спортшыларыбыз кімнер олар? Благодаря лыжам все сложилось хорошо. Сөт илғалары Беларусиядан оқмайышақ Татарстанға мұннан нәрсе күтесі. Кибет киштелерінде сүт продукциясына нидер бәйелер секрет турында менімше шик болуға мүмкін түгел. Жидер білен ұқласаң, болам болмайышақ Чувашия министрі мұны қойдан білген? Біз бит ойлайбыз, ең яқын, ең яратқан кішіні шыраттық деп. Татар сәхнәсенең үз тажы Ринат Тажиддин ашылып китеп. Абай деп сәйтеп, бик яшәкке кишен уйнады. Руынлы ойық баштан алып, әсир түшкән коммунальщиклара қадар бүгін қодақта. Олимпия ойынларының бүгінгі шатлықлы яңалығы білен башлайбыз. Яшыл үзән егіті Андрей Ларьков шаңғы марафонында 3-ші келіп бронзылы болды. Илі шақырымны 20-ші болып барған спортшы сұңғы минутларда ғына бірінші үштікке шыға. Бұл Ларьковның енді 2-ші жеңуі. Маңа қадар ол күміш медаль яулаған еді. Бұл олимпиада қатлалы саяси вақиялар білен өріліп барса да сүйінірлі ұңышлары да шақты. Роси командасына бірінші алтын яулаған Алина Захитовығына да нидра. Нәсіл тамыры Ақтаныш районынан Әлмет һәм Ижауда тәрбиеленген татар қызы дүние рекорды қойды. Маңа қадар тағын бір татарстан қызы Евгения Тарасова командалы ярышта күміш алды. Қазір хоккейшыларға ұңышлар тілек. Ертеге Кореяда олимпия ойындары енді ябыла. Россияның дәрежесін дүния майданында яқлаған егет қызлар бұр. Біз алда көрсетілешек егетлерден ил нықлығына өзілішін күрді. Тыйнақ қынан күнәлік тұрмышта яратқан ішін ішіліп, тұрған жерінің тіреге тоянышы болып еші. Ағашын да отыртқан, юртын да салған, егет қызларын да ояққа бастырған ерлер. Татарстан алар білен құрлана ала. Ауыл хұжалығындағы продукцияның яртысы кіші хұжалықларда жетіштірілі. Берем ойынан ерлерінің асыллары білен Лейсен Сабирова танышты. 24 баштан башлаған ек, мұна бүгін күнгі 160 баш мүгізілері тірлік бар, шыларының 65-і сауым сыйыр. Күзлер құрқа, қол ішілі. Бұ Димитриевларының ғойлі фермасы. Көкмара районында әлігі программа бойынша ашылған ең бірінші хұжалық. Мені 2010-да глава администрации өзі яғына шақырып кетіріп тағдым етті. Шындай ғойлі фермалары ішілі башлайшақ, шындай программа болашақ деп. Мен аға сразу резалық бердім, и шол уақыттан берілі шапет ауызым. Бұл үшімнің шешме башы 2006 жылдам. Ұл шақта юары білімлі ветеринар ауылға қайтып, әтесі янында ішілі башлы. Әтесі Павел Петрович өзі 2000 жылда бірінші крестьян фермер хұжалығы ашқан кіші. Роберт Кукмарадың реформаторы кібік. Ошлық бәйесі 2-ші сұңға түшкен еларда жеріні мал үстіруге файдаланырға бола. Бүгін береді тәулігіне тонны ярым сүт сауалар, 365 гектарда егін үстірелер. Димитриев ауылда 6 кішіні дайыми үш бүлінті мінеті. Пчылауытта юлын салырға, бейрамнарын ұздырға ердем етіп тұра. Павел Петрович үшін ир ішлерге тейшіні ішлеген кіші. Гертлар салған ауашылары ұрманға жетерлік, 2 ол үстірген, 2-ші олы табип, қызлары шмәкер. Роберт Үзік, 3 қыз атысы. Хәрбірсі яңа ферма бинасы тізілген уақытта туған деп шыпыртқын айттілер бізге. Роберт қазір яңа ферма тізі, бұйыл яз ішлетіп жіберіге. Кооператив ашырға қамсетіне өз ішкірті башларға ойлай. Баша районынан Рауэль Гайнеддинов биографиясы білен тоныш көш, фермер болу үшін шыннан да жинленген бұлырға керектір деген ой келем. Оңырда отныкы. Тәпиірі башаға ашта енді ең бірінші конюшнеға шабадырға енді от фирмасына кісеге ипі шикер тұтырып, шында отларына ошатадырық, отларына бередірік. Мен от күті өкітті менде мағай вақытта шында отларға қалғандырын, ярату, оннары өзім ат асырай башады. Әмі фермерға қадар жейіліп, ат үршіте башлағаншы 21 ел ұза. Рауил Абуй күрешші. Өз ғымырында 57 тапқыр батыр қола. Бір күнге үшер тәке алған уақытлары бұла. Әмі күтілігінде олмашы орлар осырамай. Шабышатларын үзәлім шаптырға, қорасам күзден еш келе башы, шыңа көрі шабышатлары біле шығырленгенім ең. Туғыз едол фермер Гайнеддинов 5 қызына өрнәг әтті. Ғойләсі оның отларына ғышқын оңлы, хәртләгенін құплай. Үште де үлкілешегі тұрында, яңа бұғын тәрбиесі тұрында ұлай ұл. Бұл отлар нөбік табышалар үшін депті көліңді, просто ауылда от қолмады бетінді, қабетін жеттар алды.
Ол малайлары ат көрмеші өселәді инде. Әлі неті туды. Қойсы фермерніңіна олма, өз ауылының тұтқасы олар. Хойдар Ибрахимовта бәрәннәрін қыштан есәплі. Бұл 500-інші бәті. Ол әлі ояқында нықтырмаса да, фермер өзін жетті ішмәкер деп таныта. 3-інші елден берлейінді қазы анимация етем. Шоңа көре бұл ел Зур яке ол жерлігінде Ойдар бірінші хам зур хужалықлы фермер үрнекті. Оның ортынан тоғын дистелеп ойлы ішвашлы грантлар олылар. Аладың секретлары бар деп әйтмәсейм, өзіңнен тұра енді. Ауыр ішке білек бар, күйі ішке ерек бар. Біздің геройларының хәр бірсі қызмет, туған жерге мәхәбет, хуялға тұғырылық үрнекі болып тұра. Ойлелерін ашлы, ішлей түшілер, олар әлі зур дәулет бұрышын өте. Ауыл милли күн күрішіні сақлы. Ләйсән Сабирова, Данил Филатов, Руслан Хасниддинов, Илшат Мөхәмәтов, Яңа ғасыр каналы. Бүгін ауыл қожалығы министрі Марат Ахметов сүт ризықларын Беларусиядан күртіні түйі тұрындағы қарарға қарата өз фикрін жеткірді. Есіңізге түсірейік, бұл Россельхознадзорның қарары һәм ол 26 февральдан енді демек дүйшәмбіден өз күшіне кіре. Марат Ахметов айтуынша, Россияның күзетшілік ұйымшасы Беларусияның сүт ішкертуші 40 заводы жетіштірген таварларыны көз алдында тұтқан һәм ризықның сифаты түбән болуға шик қоя. Бізге бұл елдің өз продукция есігіне кіртілуге шикленіп қараймыз, деді министр. Яңа қарар жерлі шималға ихтияжын арттырға тиеш. Бигрәк тә Татарстан сөт җитештерүчеләренә бу берникадәр уңай, кулай карар дип әйтегән, чөнки соңгы вакытта безнең продукциягә ихтияж кимегән иде ил базарында. Без бит һәр төнне, һәр көнне 1000 тонна сөт читкә чыгарабыз. Кайбер читтәге эшкәртү предприятиеләре сезнең шималыгыз безгә кирәкми. Без үзебездә шимал җитә һәм бездә коры сөт тә җитәрлек дип безгә берникадәр бармак аша карый башлаганнар иде. Менә бу берникадәр Россиядәге сөт балансына минемчә үзгәреш кертер, аны тәртипкә китерергә булышыр дип өметләнәм мин. Ә инде бәяләр мәсьәләсенә килгәндә, бу карар гамәлгә кергәннән соң кибет киштәләрендә сөт продукциясенә ниндидер бәяләр сикерү турында минемчә шик булырга мөмкин түгел, чөнки беренчедән ул продукция үзебездә бик күп күләмдә җитештерелә, хәтта әле икенче яктан караганда безнең сәүдә челтәрләрендә, аннан соң арадашы күпләп күләмдә продукцияны шул ук сәүдә челтәрләренә җиткерүче компанияларда әле хайран мөмкинлек бар, чөнки сөтнең шимал буларак бәясе 30%-ка кадәр төште. Һәр литрына 6-8 сумга кадәр. Димәк, бу сөтнең киреме, табышы кемнеңдер кесәсендә утырып калды дигән сүз. Ул бигрәк тә менә бу арадашчылар һәм сәүдә челтәрендә. Есіңізге түсірейік, сүт шималы жетіштірушілерінің мұңзорын ил премьеріна Сочидағы форумда Рустам Миннеханов жеткірген еді. Татарстан Дәулет Советі хүкіметке мүрәжәғат белән дә шықты. Сүт сатып алу бәяләренең күтәрелү ихтималы бармы деген сұрауға Марат Ахметов үмітін білдірді. Барысы да трейдерлардан тұра. Мен ниндидер зур үзгәрешкә өметләнмим. Безгә әлеге бәяләр белән жетіштірген продукциябызны урнаштырырга мөмкинлек ачылачак дип карыйбыз. Ә инде ул продукция ихтияж берникадәр үсү хисабына арадашчылар үзләренең табышы хисабына күпмедер сүт бәясенә бәяне күтәрергә мөмкинлек бирәләр икән, без моңа әлбәттә шатланырбыз. Хәзер атаның башка яңалыкларына кыскача күзәтү. Рустам Миннеханов ватанны саклаучылар көне белән Салих Сәйдәшев исемендәге концерт залындагы тантанада тәбрикләде. Ул Бөек Ватан сугышы каһарманнарының туганнарына дәүләт бүләкләренең таныклыкларын тапшырды. Гомумән, Советлар Союзы герое исеменә сугыш чорында 226 якташыбыз лаек булган. Борис Кузнецов әле дә арабызда. Бүген көрәш геройларының аныклары һәм аныкшыклары алар эшен дәвам итә. Бу яшьләрнең күбесе эшен хәрби хезмәт чын мәгънәсендә батырлык мәктәбе булып тора. Митемир Шәймиев Казан Изгана иконасы соборын торгызу урынында чираттагы күчмә киңәшмә уздырды. Төзүчеләр төп һәм кеше гөмбәзләрнең монолит корылмасын күтәргән, биеклеге 38 метр. Мәгарә чиркәвендә торгызалар. Фәрит Мөхәммәтшин Соба районының үсеш күрсәткечләре белән күргәзмәдә, музейда һәм социаль объектларда танышты. Проблемалар исә район советы сессиясендә каралды. Собада үлүчеләр саны туучыларга караганда әлегә күбрәк, былтыр 53 пар аерылышкан. Тома блажение дип әйтәбез, халыкның катнашу үзенең бәләкәй родинасында, бәләкәй туған жерін тәртипке салуда республикада бик актив китті бұл мәселе.
Саба районы кеметті. Ел сурметшен бошқаланың Киров хан Мәскәу районы активистлары бешырашты. Бір ғызырға жауап етіп, мэр үлкенлер хосписы үшін үстеме жер бүліп берге шандырды. Займ іші бістесінде яңа полиция пункты керек. Әжіл площадка микранды ешәушілер бассейн сұрай. Как мы выбираем площадки эти? Чтобы максимальное количество людей было вокруг. Атна ватанны саклаучылар бәйрәме шаукымы белән узып бара. Чыннан да яклаучылар үсә. Узган ел Татарстанда 48 меңнән артык бала туган. Шуларның 51% малайлар. Алар кызлардан 1 меңгә диярлек күбрәк. Моның нинди сере бардыр безгә мәгълүм түгел. Гәрчә бала табу мәсьәләсе илдә көн кадагында. Хәзер атаның иң күп фикер уяткан һәм чын мәгънәсендә бәхәсле яңалыгына күчик. Аны Чувашияның сәламәтлек саклау министры хәбәр итте. Кияүгә чыкканчы хатын-кыз 7 ир егет белән якынлык кылса, балага уза алмаячак дип әйтеп салды. Җиде санының тылсымлы көчкә ия булуын беләбез. Әлеге читерекле мәсьәләгә бу тылсымның тәсире җитәме? Фикерләрне Гөлнар Сәйфетдинова барлады. Хатын-кыз тормышында ир-атлар күбрәк булган саен балага узу мөмкинлеге кими. Чувашияның сәламәтлек саклау министры бу атна башында шундый игълан белән чыкты. Белгечлеге буенча теш табибы булган Владимир Викторов фәнни дәлилләр китерми, әмма моның 100%-ка дөрес булуын әйтә. Әгәр дә хатын-кызның баласы туганчы 7 ираты булган булса, димәк 100% балага узалмаячак дигән сүз. Безнең сезнең белән максатыбыз сәламәт буын үстерү. Не знаю таких. Такой вопрос у меня никогда не стоял, да, поэтому ничего не сказать не могу. Но зато своих двоих крепких вырастил, больших мужчин. Вот третий еще. Да, вот третий. Эйт, ну я всегда миналай. Буду не я добит. Терли халяр была. Терли ирляр, терли хатанкас. Ух, фикер бренд миндрс. Дрсты была ему. Хай выхватан узе, ничего не табалал здесь, не. Может, берсе белән бер жыл җирәп алырга да, потом та берсенә кияүгә чыгырга уже, а может, уже хәбер алмаштырып торырга. Җәмгыятьтә бу фикер зур шау-шу тудырды, кемдер моны мәгънәсезлек ди, икенчеләр көлеп кабул итә. Ни өчен җиде, ник башка сан түгел, гомумән фән бу фактны раслыймы? Ул дөрес түгел. Хатын-кыз булачагы турында уйласа һәм презервативлар кулланса, ул җидегене түгел күбрәк ир белән дә очрашалар. Бүген Россиядә 2 миллион пар баласыз яшәй. 46% очракта гаеп, иратта 54% хатын-кыз авырулары белән бәйле. Сәбәпләр төрле: солкын тидерүдән алып организмдагы тайпылышларга кадәр. Хатын-кыз икенче я өченче никахында гына бала тапкан очраклар бар. Тәртипсез тормыш рәвеш алып баручылар арасында итәк тутырып бала табучылар да җитәрлек. Так врач могу. Партнерлары күбрәк булган саен хатын-кызга да ир-атка да төрле авырулар күчү мөмкинлеге арта билгеле. Моны урта медицина белеме булмаган кешеләр дә белә. Ахыр чиктә бу авырулар балага узу өчен шик буларга мөмкин. Ләкин бу булмасын өчен хатын-кызның ир-атлары 5-6 яки 9-дан артмаска тиеш дигән статистика юк. Һәрбер ир белән риск шул заболевание, передающееся половым путем, орта, конечно. Потому что без бит тикшерп тормыйбыз, без бит уйлыйбыз, иң якын, иң яраткан кешене очраттык деп. Менә шундый хатыннарда как раз шул ауыртулар күбрәк очрый. Бер фикергә җиде караш. Мәскәүнең кайбер белгечләре министрның бу сүзләрен гомумән Мәскәүдәге тормыш рәвешенә генә туры килә дип санай. Тот стиль жизни, который для многих стал нормой. Хәзер күпләр бузык яшәү рәвеше алып бара. Мәскәү стиле формалашты. Бишкен офиста, аннары күңел ачу яңа партнер. Бу тормыш түгел. Врачлар, бәлки, белә торганнардыр, бәлки, дөрестәгәндер ул шул министр әйткән фикер. Министрның сүзләренә шикләнмәүчеләр ул әхлак кагыйдәләре турында кайгырушылар. Минемчә ул әйткән шуңа хатын-кызлар, кызлар үзләрен тәртипле тотсыннар дип. Чөнки таза әни, таза кыз, таза бала тудыра. Хатын-кыз изге. Әни булырга тиеш. Хатын-кызлар җыелган вакытта кыз балаларны тормышка өйрәткәннәр. Беренчесе сафлыкны сакларга. Хәзер яшьләргә дөрес тәрбия бирү җитми дисәйдә абыстай. Хатын-кыз әдәпле, тәртипле, әхлаклы булырга тиеш. Шуңа мондый фикерләрне яңгыратудан беркемгә дә зыян юк. Әгәр дә хәзер инде менә шушылай итеп хатын-кыз инде мине бер кеше дә белми, аулакта дип шулай зина кылып йөрсә, бу очракта Аллаһа Тәгаля аны сынау. Жибәргә мөмкин бу бәндәгә нинди сынау жибәрә ул
Иң бірінші аңарға ауру берерге мүмкін, бірер қасырет берерге мүмкін. Шын сынат шынды қикмет сонда түгіл әтәртіпті шулайда ұйланырға ұрын қала. Гүлнәр Сайфеддинова, Марат Сайдгерәев, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Отнаның башқа яңалықларына яңа мәғіні үстеп, Қадақ сахифесі сөз Данил Сафаровқа. Барғызға да физкульт сәлем. Қышқы олимпиада ақырына яқынлашты. Ярышлар бітті дегендегіні, мен де пүкен шыққан деген сөзіне итерге ерендім. Ярым спорт, ярым саясат турнирі болды бұ. Бұл олимпиаданы қарамайым, байкот дейуші кішілер де бір көз білен болса да қарады ярышларыны. Қарарсың да, зор оңышларға ерішкен спортшылар арасында өзіміздің татар егіт қызлары да бар бет. Алина Захитова өзін итіра. Студент, комсомолк, спортсмен, наконец она просто красавец. Хоккей ойыны уақытында баш тренерінің артында бүгілмә деген әлем сүзіп қойышы жан атарда тарихқа кіріп қалды. Жеңулер де, жеңілулер де болды олимпиадада. Күлкі мәзақ хәлләр де болмай қалмады. Міне Швейцария шаңғышысы Фабиан Бош шаяра. Эскалатор білән нешік файдаланырға ол, мен барысында дұрыс ішілеймі дей. Екінші видеосында шулық спортшы өзінің арқадашы білән бобслейға әзірләне. Спорттағы кейірінкілікні де, саясаттағы кейірінкілікні де бірей-бір жеңе ала дуслар. Ол да болса юмор хисі. Көрші Туман Новгородта жерлі халық бір тракторисіні заложникқа алған. Сәбәбі мұндай. Тракторшы қарны бір урамнан жиып алған да, екінші урамға алып барып бошатқан. Әлбәтте, мұндай яшаушыларға бұл ұшамаған. Тракторшыны урап алып, разборка ұйыштырғанлар. Меңа қарны тігіннен алып, мұнда бошатырға идара компаниясы қошты деген тракторшы. Бір көрші тракторның қаршысына машинасын ітіп қойғанда, нәшәлнеген келмеші жібермеймін деген. Шұннан идара компаниясы жетекшісі келеді, кішілеріні бұлай деп тынышландыра. Бұршылмағыз, қар сіздің ұранда біраз ятыр да, біз аны башқа ұранға алып кетеріміз дей. Міне шулай, табиғатта су айланышы деген ғибараны Түбән Новгородлар қазір өзінше аңлай. А, за снег? И за снег. На той неделе уплачено. 23 февральге көп күнә ерләр сөйгәннәреннән бүләккә носки ұйық баш алғандыр. Қайбір бәхетілер хәтті екі пар. Носки ватанны сақлаушылар күненә иң популяр бүләк. Әйтерсең, аннан башқа ватанны бүтінләй сақлап болмай. Иң түп құрал шул. Шулық вақытта тапқыр бір ішмәкәр ұйық башларыны рулонлап шығара башлаған. Салфетка сыман. Бір рулонда 30 носки. Бик оңайлы. Күн сайын бірсін йылқы баласың да киясың. Ай 31 күннен келсе, сұңғы ұйық башыны 2 күн киясыңдыр енді. Бұй аңа тауар тұрмышыбызға кіріп кетсе, ұйық башының бүләк боларақ қиметі бір тейінге қалашақ. Хатын қызларға дәшем, ала көрмәгіз рулонлы ұйық баш. 23 февраль келе дә жетә бет ол. Ерлерігізге нәрсе бүләк етерсіз. Бүләк-бүләк білән әміне шен ерлер тәрбиесі ниден ғиберет? Мамадышта енді 4-ші елін әтилер шурасы ішлей. Ана ағзалары әти тәрбиесіне мәхрум болған балаларға ердем етем. Стахынелерді ағаш ішленмелері ясарға, сервиста машина көпшегі дикшірерге, құралдан отарға, автомат сөтеп жиярға үйретелер. Шураға енді 75 әти қошылған олар, әлікі қарбилер, шмекерлер, полиция қызметкерлері хәтті мұлла да. Аларны бу зур эшке Мамадышның төбәтисе шура рәисе Айрат Шакиров җәлеп итә. Бу үрнәкне без дә күреп кайттык. Намысы уң кул монда, сул кул монда. Хәзер башлыйбыз менә моннан, менә моннан ук башлыйбыз иде. И резко менә булай. Ки менә резко намна булай. Кинек кенә раз. Менә бу кичтек менә тагын берне. Тагын берне иде. Оп, тагын берне. Жиде яшлык әмирнең күзләре янып тора әлеге остахана аның иң яраткан урыны. Аңа булышу өчен Наил әфәнде үз әтисе булмаса да, аңа әтиләрчә ират шөгылен бирергә тырыша. Әмир бүген Мамадышның Өмет приютында тәрбияләнә, 1-нче класста укый. Менә шушы агач кисәгеннән ул кирәк ярак ясый. Нәрсә ясыйсың син? Авырмы? Нәрсә авырмы аның? Аңа болушы ише Наил Вахитов исе Мамадыш имамы үзінің үш баласы бар, 4 киллалек әтилер шурасына кірі, ата тәрбиесінден мәхрумнәр үшін хәзрәтнің яна йөрәге. Нишек кенә яхшы булуына қарамастан барбыр, үзләрнең әтиләрен, әниләрен сагыналар, алар яраталар, төшләрендә күрәләр, барбыр, я, теге саташып-саташып тау яналар инде. Әмма без менә мөмкин булган кадәр күңелебездән бөтен җылылыкны бирергә тырышабыз. Соскучилась?
Әтейлер шурасын үміт приютында һәр вақыт шулай зарығып күтіп алалар. Балалар мында бик қызықсын ұшан, мінә біз келгеште микрофон тұтып репортаж ясарға тұтындылар. Мы занимаемся еще ваням, кушаем, где молоки тут. Шушы иратлар білен, енді біз балаларда енді патриотик хистер бейелебіз енді. Алар өздерін иркен хиситедер, аларға шуларға ұшарға тыршалар өздерді. Мамандышта әтейлер шурасын ұйыштыру шырақлы түгіл бақсамында һәр жиденше мәктеп оқушысы әтейсіз үсе екен. Демәк, әни кішігіне бірі алмаған ират тәрбиесіне иқтияж зор. Әти болмаған балаға аңа орақ, шынки аңа әти кіші болмауы ұланға біресе де оңлата алмай. Әтейлер шурасының башында Айрат Шакиров тұра, аны ол 4 еліліг ұйыштыра, мұнды ұйышпаны бұлдырыға нәрсен бәжбір үтті дегенде Айрат өзі кәтейм үскен. Мен өзім әтейсіз үскәш, мен өзімше ұйлым мұндай проект керек. Шынки мені ол балаларын тәрбейлері керек, аларымын тәкелері де жоқ өтінді, кім аларға болуша. Біз бұл проектін жібергеш, бізге кірінеп мені әтілер құшыла басады. Шынки алар көрелер, што мені бұл керекле нәрсе. Бүгін Айрат өзі анына 75 әтіні тұплы алған. Алар приют біленгіне әшілемейлер. Хәр мәктәпті бірнеше активист әті бар екен. Бұл мәктәпті ісі 23 февральге бағышланған шаралар ұйыштырдылар. Түрлі кертелер аша ұзарға арқан тартырға һәм автомат жерға үйретелер. Тяжело расти, очень тяжело без отца расти. Алар үрнек боларақ әтесін көрмейісе, аралашырға кенеш беруге кішісі болмай. Мен өзім де әтесіз өскеш, мұны яқшы аңдайым. Қазір енді 7 балам бар. Боларға оңнатырға определенный нелеріне, нешік, как шүксін әтмеше шүкіш, тоторға нешік бүтін әйбірлеріне шлерге айын, определенный шум, ондайрақ. Әбу Михаил, ол автосервисқа ерей, машина көпшеклеріне хава тұтырға тұрыша. Ұстарып барам, шында оқты әгірмешінен қайда тишік болуын да көрсетті. Жиздірке! Хочу стать строителем. Мен түзуші бұларға тілейм, штукатур клаушы меніңа. Бұл хынар қатлаулы да қызықта, анары бүгін түзушілер да жетмейді. Шоу рәуіші мамадышты әтейсіз балалар бір де бұштырмай керек екен, қышын балық тұтарға үйретелер, өздері бұзны ватып қармақ білен отыралар. Әкімлердір хайванларға хирес, алар куянлар ашата. Көп балаларының хиялы, яңғын сүндірушілер хынарын да алар кіші ештен өздәштіре. Бұл зор хәм көмәк ішінің нәтижесін көре башлағанлар. Кімдір енді мұнай өзі мектептін де бітірген, кімдір енді қазір енді армия сафларына кеткен, алар өзі әзір балалар тұрмышқа, алар құрпынлар, алар ұшақтайға алар, алар өзілеріне ұшта пішіра алар, мәне сонды әзірлік жігітлерінде алар қазір. Нәтижесі көрініп тұрса да, мұндағы ерлеріне ішілерінден тұлысынша қанаға деп әйтіп болмай, алар балаларға ши табыйғына. Ең мүхімі, әтейлер өз балаларын етім етмесіндер едіп тілейлер. Игілікті ішінің түп мақсаты да шол, алардан көріп, әтейлер ғойләні сақласын. Мамадыш районынан Айзат Шаймарданов, Мара Ирләрінің осылы сәхненің тожы. Россия хан Татарстанның халық артисі Ринат Тажидинов бұатнада 80 яшлік юбилейін белгілі өтті. Татарстан президенті указы білен оңа дұстылық ордені тапшырылды. Тартюф білен Ателладан қола ойналмаған ролі юқ. Әйін ғаратқаны Мұнса Жәлел. Әгізәлі мәсәл спектаклінде Ильяс ролін башқарған үшін 29 яшында өк Тухай премиясына лайық болған шәхіз. Алтын битлік иесі. Ринат Тажиддинов қойсы ролінден соң баш ерге шығарға құрыққан, хам аны нәрсе елатырға мүмкін. Бұ хам башқа тұрмыш мезгілерін Айгіл Бәдірединова барлады. Алып батыр күшларғына қиу үша. Ватан үшін күрешуші Қылғали ролінде ме тұтырықсыз құлықлы баскетболист ма? Сен дүнияның иншәп баскетболистын юғалту тұрында біліп кетесің бе? Ринат Тажиддинов хәр роліне жаны тәні білән кіріп кете, шуңа да өзін бәхітлі артист деп саны. Хыяланған Ателласын ойнамаса да 29 яшында өк Тукай бүләгін ала ол гүзәлі мәсәлдегі Ильяс ролі үшін. Ең яратқан ролілерімнің бірсі Шингиз Айтматов ол бүйік. Драматург та, прозаик та, олай бит, ескеткіш. Ол бик сәләтлі де, тыйнақ та, бар нәрсенің урынлы болуын ярата, хәмір тәмәкеге қоршы, әтесі шулай үреткен. Театрда оны хүрмәт етелер, шақтығына тәләпшен болса да. Ашуымны кетір мәсәләр. Әгер де енді ұлтығы үшін наптырып деген, мен нетәм екен енді оларды. Хәтірін қалдырам екен енді ол вақытта, мен өзім ғафу өтірем. Менім хәтірімді қалдырсалар, мен қой вақыт шақты ішік деп әйтемін де, дуамаларым алам, алам әзірек. Сұңға қалуыны да үнәмі Ринат абай. Баранды бізді бірін ішерті сәйбет алар, репетиция башланы бір 20 минуттан сыңына келелер. Әр вақыт шулай. Театр бет ол, бір көмек қызмет ол, көмек қызмет болғаннан соң,
анда көмәк тәртипте булырга тиеш. Тәртип яратучы атаклы Шепкинчының күңеле кабул итмәгән рольләре дә тискәре образлары да күп була. Сүнгән йолдызлардагы Надирны да яратырга өйрәтә ул. Аны гел кире образ итеп эшләргә ярамаганын белдем мин. Без аны мәшһүр яратуны көчләп, ныклап яратуны уйнадык. Сыгыннан халык миңа каршы әйтмидер, мине яклыйдыр. Сәхнәгә баш ияргә чыгарга курыккан рольләре дә бар. Пиге шәке инде бер больница тормышыннан бу гаҗәеп шәке кешене уйнады инде мин. Баш ияргә калырга куркадыр ием. Мәйтә миңа хәзер болар бер нәрсә аталар инде хәзер ул мине. Но шуннан шәмпер бар чыгып барам. Эш кыз бала көтеп торалар мине. Абый, абый дип сәйтә, пиге шәке кешене уйнады. Ләкин әйбәт уйнады абый. Бик зурак. Мин шатлар кутым әйтәм яры, сезгә шәгәш. Жылтура! Ат орлауның тәмін ләззетін білмейсіз, ол өзінің бұрынығызға кірбеген. Эпизодлы ролләріні де, классик геройларыны да бір үк дәрежеде ұста башқара дилераның турында. Бұ режиссер Марсель Сәлімжанов мәктәбі дей. Ол қылқыма туры келмеген ролләріні де мақсус, талантны шарлар үшін бірейді дей артист. Әйінде Ринат Әждинов ижатының ең юғары мезгілі Муса Жәлел ролін башқары одырмығайын. Яшисем килә, дустым. Моңлы бер җырдан соң Җәлил дип тә йөртәләр аны. Шау мәсьәләсендә ул миңа бик нык тормышта шактый әйбәт булды. Афганистан королен ашаганмын. Режиссеры Квиникидзе мине килеп моннан алып китте шунда съемкаларга. Шулай итеп 70-нче елда «Миссия в Кабуле» совет фильмында Афганистан королен Аманулла ханны уйнарга туры килә Ринат абыйга. Его величеству эмиру Афганистана Аманулле хану. Ғұрур қияфәтлі Мишәр егіті ахәңлі тауышы Ренат абай шынлықта бик йымшақ, нішкә көңілі екен. Әйбәт спектакль қорасамда еш келе. Бір фильм қорады ғана. Верх мәлі нені деген спортсмені жүрінді. Әдвижен верх. Ол бұр, мәне ғажайып фильм бұл. Анда жыламеса мүмкін түгіл. Илхамландырушысы тұрмыш іптәші Рәйсә Павленалар инде 56 ел бергә ғұмыр кешіре. Мені де, бізде бұлан бабайның бабасы бұлан, мені екі мәрдән бабай бұлан. Ауырлық, болғанда да өзіңді мен әшушылар білен қанағатландырып, шатланып, сүйіліп ерсеңіз. Шуға кірем, өзім бік бәқтің сөйіп сөйіп. Балаларын бік де ярата, бұнықларын да, қазір правнық бізді де аны да ярата. Әті ол бік бәқітлі кіші. Мен ойлайым, што бәқітлі кіші, әті бік әйбәт кіші. Потому что нашар кіші бәқітлі болмай. Шылай бит? Қара көзлік алып кедім. Сіздің нұрығыздан сұқыраймасы үшін. Мәдәм бар еді Мәскеу бәлдері, ел етерге барды. Бар мұй. Ойгіл Бәдірдинова, Марат Зайдулин, Яңағасыр каналы. Бұатына шынды уақиғалар білән есе қалды. Келесі шынбәді әшір ашырбыз. Исәне мен бұлығыз.